Армысыздар кымбатты көрермен, бүгүнкү студиябыздын конагы Астана опера, мемлекеттик опера жана балет театрынын жетекчи солисти, курмет орденинин ээгери Айзада Капонова. Сәлеметсиз. Айзада ханым, кош келдиңиз. Кош көрдүк. Осындай адеми кейпиңиз, талантты әнші, қазір Құдайға шүкір әлеуметтік желіден кім не істеп жатыр, жұрттың бәрі біліп отырады. Өзіңізді де осы талай конкурстан жүлдегер болғаныңызды, осынау біздің күні кеше ғана шаңырақ көтерген іргелі өнер ордасында қызмет ететініңізді барша көрермен біледі деп ойлаймын. Қазір міне індетке байланысты шығармашылықтың аясы тарылып, көп өнер адамдары үйде отыруға мәжбүр болып жатырмыз. Қалай жағдайыңыз, немен айналысып жатырсыз, қайда жүрсіз? Рахмет, қош көрдік. Осы бағдарламаға шақырғандарыңызға рахмет. Енді біз қазір елмен бірге жайлап жүзіп келеміз. Осы індетке қарамастан театрымыз басында пандемия басталған кезде жабық болдық қой. Одан кейін кішкене ашып, азғантай бір көрерменмен, азғана көрерменмен одан кейін бүткіл санитарлық нормаларды ұстап, театрымызда бір кішігірім көрерменге қойып жатырмыз. Ол бір жыл тусында біз концерттерімізді, спектакльдерімізді қойып отырдық. Оның арасында жаңағы онлайн концерттеріміз бар дегендей. Басында әрине бір экранға үйренбеген адамыз ғой біз. Бәрін тірлей, тірі дауыспен, тірлей орындаймыз. Қошеметіне. Қошеметіне бөленіп соны. Әдемі безендірілген залдарда. Соған үйреніп қалған біздер басында өте қиын болды. Үйде отырып қалған бір ай енді кішкене мына демалыс сияқты өтті. Одан кейін енді жанымыз қысыла бастады. Үйге өзімізді қайда қоярымызды білмей. Үйге сыймай. Үйге сыймай. Анау әудеп қалған ауызды айту керек қой. Одан кейін жаңа онлайн концерттер бере бастадық. Экранға да үйрену біздің бір кішкене бізге бір қиындау соқты. Ән айтып болғаннан кейін саған көрерменнің қошеметі жоқ, жаңа күтіп тұрған энергия алмасамыз ғой енді біз тірілей. Ол да жоқ, сол кішкене бір қиындау болды. Одан кейін оған да үйрендік, адам үйренеді дейді ғой, күннен кейін бәріне. Тозаққа да үйренеді дейді ғой. Сол үйреніп кішкене бұл жағдайға да төсіп келеміз, бірақ әрине бәрі жақсы болады деген ойдамыз. Халық алдына үлкен қойылымдарға шықпағанмен өнер адамы өздігінен оңаша қалған сәтте ізденеді, ойлайды, ойланады, толғанады. Осы сәтте сізді не ойландырады? Өте дұрыс айтасыз. Осы біздер енді көп сапарларда көп жүреміз. Концерттен концерт, спектакльден спектакль, ана қалада, мына қалада. Көп ойлануға мұрша жоқ негізі. Бір шығармадан кейін екінші шығарманы. Солай болатын. Бір шығармадан кейін екінші шығарманы жаттап, үлгіре алмай жататын біз кейде. Бір операдан кейін екінші операларды жаттап. Енді мына жерде отырып қалған кезде кәдімгідей ойландық. Енді жеке басым ойландым. Мен жаңа осы күнге дейін не істедім? Қандай жетістіктерге жеттім? Осы күнге дейінгі жаңағы істеген істерім қайда? Деп соның бәрін ойға салып, ойдан бір өткізіп алдым негізінде. Менің ойымша барлығы да солай өткізген сияқты. Өйткені жеке отырған кезде көп ойлар келеді ғой. Бірақ қандай қорытынды шықты сол ойыңыздан? Қорытынды әлі де болып жатыр. Әлі де болады деген ойдамын. Жаңағы бұрын мындай күнделік сияқты бір нелер жазбайтынбыз. Бәрін жаңағы бізде сол қазіргі жастардың парақшасы Инстаграм ғой. Инстаграм, Фейсбук дегенде сол жерге жазып, барымша ойымызды білдіреміз. Бірақ та анамның айтқаны ғой, сен ана қай жаққа барып жүрсің, одан бір пандемиядан негізі алдында айтқан бір жыл бұрын. Сен осы талай жерге барып жатсың, неге сен қағазға түсірмейсің соның бәрін? Сен бастасаңшы деп. Қайда барып келгеніңді әйтеуір соны жазып отырсайшы дейді. Күнделік жазу бастадыңыз? Күнделік жазу дегенде мен қай жерге бардым, қандай концерттер болды, өнерде жүрген өзімнің жолымды, не бітіріп жатырғанымды, қандай жетістіктерге жетіп жүргенім, қандай рөлдер ойнап жатырғаным, соларды жазып отыруға кірістім. Жас болсаңыз да, Айзада, сіз жетекші солистсіз. Осы дәрежеге қалай жеттіңіз және басты рөлдерді ойнайсыз, солардың партияларын айтасыз? Енді комплимент дейді ғой, айтып жүрдіңіз. Айтқандай жас емеспіз ғой, енді орта жастамыз. Бірақ менің бағыма дейін мен
музыка өнеріне нотаны кеш танысам да, кеш танысам да 18 жаста таныдым. Негізін кәсіби музыканы 18 жаста келдім. Өйткені ауылда өскенмін, ауылда музыкалық мектеп жоқ бізде. Әкемнің әндері. Туған жеріңіз туралы айта кетіңізші, Ұсмайды. Туған жерім мен Батыс Қазақстан облысы, Орал қаласы, Касталов ауданының Бостандық деген ауылының. Ән Ғарифолланың туған жерлері. Иә. Кішкентайынан әкем өзі біріншіден Аллаға мыңда бір алғысым. Одан кейін бақилық болып кеткен әкемнің өнері, ол кісі өзі ән айтатын болатын. Қандай той болсын, домалақ болсын, біздің ауылдағы әйтеуір менің әкем мен анамның қатысуынсыз өтпейтін. Ол кісілерде өнерпаз адамдар болды ғой. Иә, мамандығы енді басқа болғанмен, бірақ әкем өзі ән айтты. Ғарифолланың, Мұхиттың әндерін айтатын. Дәстүрлі балаңыздан, туғаныңыздан құлағыңызға құйып, сол анау диапазоны үлкен айдай, кішкентай. Иә, соның барлығын құлағыңызда құйып өскен. Құлағыма құйып өскен, бірақ мен ол мына кәсіби, мына кәсіби болғанмен келгенім, кішкентайымнан енді ән айтып жүрмін ғой, жаңағы тілім шықпай, маған осы Қыз Жібек операсындағы Қыз Жібек енді келгенше, келін болып үйге енгенше деген әнді, сол әнді кішкентайымнан үйретіп қойған ғой. Әлі тілім дұрыс шықпайды, соны сақауланып, соны айтып, мынадай кішкентай бір орамал ұстап алып, келген қонақтардың бәріне мынадай столға шығарғызып қойып, маған өлең айтқызады екен. Содан сол Айзаданың өнері сол жерден басталды деп ойлаймын. Айзада, сіз мысалы жаңағы Ғарифолланың, Мұхиттың әндерін жас кезіңізден құлағыңызға құйып өстіңіз деп айттым. Сіз неге дәстүрлі әнші болмадыңыз? Неге операны таңдадыңыз? Операны таңдаған? Осыған жол көрсетті ме? Жаңа мектеп бітіріп барам ғой. Кішкентайынан байқауларға қатысып, кішігірім сөйтіп жүргеннен кейін мектеп бітіріп жаңа әнші боламын деп барам. Сол Махамбет Өтемісұлы атындағы Батыс Қазақстан университетіне, музыкалық факультетіне ән пәнінің мұғалімінің оқуына түсем ғой. Мен негізі ойым жаңағы әнші болам деп барғам. Бірақ мен мына дәстүрлі әнші емес, жастардың бәрі қазір де сол ғой, мына эстрада айтам деп барғанмын ғой. Сөйтсем ол жерде жаңағыдай болып шықты. Бірақ ол жерде жаңа қолыма баянды берді. Мен жаңа кішкене ғана кішігірім шығармалардан бастап үлкен күрделі шығармаларға дейін ойнап, сол баян аспабын жетік біліп алдым. Маған мына опера өнерінде күрделі-күрделі шығармаларды, енді опера деген оңай өнер емес қой, күрделі-күрделі шығармаларды жаттауға, сол менің сол инструментте ойнағаным сол кішкене көмек болды. Тез жаттауға, тез ұғынып алуға сол көмек болды. Сол баянда ойнап, баян аспабында сіз жақсы меңгердіңіз, иә? Меңгердім 4 жыл. Одан кейін ұмыттым, шыны керек. Өйткені екі оқты жаңаға атпайсың дейді ғой. Сондықтан кеменің басын ұстаған суға кетер деп. Мен сол өзімізде сол жерде аптасына екі рет бокал сабақ жүрді. Жұма ханым Рахимова деген Қазақстан еңбек сіңірген әртісі, сол кісі айтулы сабақ берді. Ең бірінші рет вокал өнерін сол кісіден. Сізді, яғни осы академиялық өнерге, осы кәсіби музыкаға, кәсіби опера әншісіне дайындаған Жұмағаным апай. Ол кісі дайындағанда енді сабағым өтті ғой, сол кісіден бастадым мен. Бірақ менің осы өнер, осы академияға келіп, немесе консерваторияға барып оқы деген жаңа, менің негізгі мамандығым баян болғаннан кейін, баянда Нағимова Меңдіғаным Мергенбайқызы деген мұғалім ұстазым болатын, баяннан берді ол кісі. Сол кісі мені бүйтіп қорқытты. Одан бұрын айтып өтерім, сол жерде оқып жүрген кезде, үшінші курсымда, енді университеттің кішкене бір концерттеріне қатысып жүрем, оркестрмен айтам, содан дирижерлер естіп, мені филармонияға әнші ретінде жұмысқа шақырды. Сол жерде жұмыс жасап жүрдім, бір жыл жұмыс жасадым әнші ретінде, енді классикалық әнші ретінде. Бірақ жаңағы кісінің, Меңдіғаным Мергенбайқызының айтып, мені қорқытқаны ғой, енді барып оқысын дегені ғой. Сен қызым дейді балам, сен ертең бұл жерге тексеріс келген кезде сенің дипломың сәйкес келмейді. Сен шығартсайды жұмыстан, сен бар оқы дейді ғой маған. Енді ол жерде шығара ма, шығармай ма білмеймін ғой. Мен содан енді әншілік өнерімді енді бастап отырғаннан кейін бірден немді бітірдім да, оқуымды бітірдім да, бірден осы жаққа келіп жолы болып тұрғаннан кейін музыка академиясына оқуға тапсырып осы жерге түстім. Вокал бөліміне түстім. Вокал бөліміне түстім. Осы кәсіби тұрғыда мен сол 21 жасымнан бастадым десем де болады. Бұл жерде оқып жүргенде де
енді екінші оқу болғаннан кейін ақылы оқуға тура келді. Сондықтан ақша табу керек, жағдайымды жасау керек бұны оқуыма. Сол Күләш Байсейітова атындағы опера және балет театры болды ғой кезде. Сол жерге хорға жұмысқа орналастым 2005 жылы. Сол жерге кіргеннен сол қалай аяғымды бастым, сол жайлап жүріп, жаңағы хорда жүріп, операны тәжірибе жинап, сәл өзі бір жылдан кейін мен солист болып жүрдім, жұмысқа орналастым. Яғни мен 4-3 курстарында мен сол Күләш Байсейітова атындағы опера және балет театрының солисті болып жұмысқа алындым. Тыңдалу, әрине тыңдалудан өтіп, қоржынымда өткен Қыжбек операсы дайын болды. Одан кейін Травиата операсы. Ең бірінші ойнаған рөлім Балнұр Қыдырбектің «Қалқама мамыр» атты балет операсы. Мен ол кезде сол жаңа хор әртісі болып жұмыс жасап жүрген. Сол өте бір музыкасы қиындау, сондай бір күрделі. Қазір енді классикалық ол кісілер енді жаңағы заманауи композитор болғаннан кейін бе, сол білмеймін, маған бір ұсынды режи управление, солистерді басқарып отыратын адамдар болады ғой, осылар ұсыныс түсті. Мен соны бірден жаттап аламын. Басқа солистер неге жаттамағанын білмеймін. Болды енді, бірақ тыңдалудан әрине өтіп, сол «Қалқама мамыр» операсының премьерасын ойнаған, екінші премьерасын Алматыға барып келгенмін. Одан кейін ол опера қазір енді қойылуда жоқ. Мамырда ойнағансыз ғой? Иә. Өзіңіздің жүрегіңізге жатты ма сол опера? Маған, менің жүрегіме бүткіл қазақ операсы әрине жақын. Әрине жақын. Өйткені ол басқа тіл емес қой, өзіңнің тілің, өзіңнің тарихың. Оны оқ тарихын оқып шығу қалай болған, бәрін жеткілікті түсінгеннен кейін жеткізе білуге тырысу мен үшін өте бір маңызды нәрсе. Айзада, бағана айтып қалдыңыз, мен бірінші нотаны 18 жасында таныдым деп. Жалпы осындай дәрежеге көтерілу үшін қазір біздің қазақ операсы десе, Астана операны және тіпті бірінші Абай атындағы опера және балет театрын айтамыз. Бүкіл әлемге мақтанамыз. Осындай дәрежеге жету үшін не істеу керек қазіргі балдар? Қай жастан бастап тәлім алу керек? Нотаны қай кезден бастап білу керек? Негізі нотаны жаңағы кішкентай 6-7 жасынан бастап білгені дұрыс баланың. Өйткені уақытын көп, мына нотный грамотаға көп уақытын өткізбейді де, ары қарай сауаттылыққа көп уақыт кетеді ғой, оны түсіне білу керек. Оның өзі жатқан бір математика ғой, есептей білу керек дегендей. Сізге қиын болған жоқ па 18 жасқа келгеніңізде? Мен 18 жасқа келгенде қиында болғанда, менің маған бір жаңа нәрсе ғой ол. Әрине мектеп қабырғасында домбыра несіне барып, жаңа домбырада үйреніп, кішігірім нелер қатысып айтып жүрдік, бірақ кәсіби тұрғыда емес. Нотаны білмедік, анау слухқа дедік, құлақпен жаттап сөйтіп жүрдік. Бірақ мына жерге келген кезде маған бәрі қызық болды жаңағы. Нотлардың бір-біріне қосылуы, бір-біріне есептеуі бәрі қызық болды. Содан кейін соны алып кеткеннен кейін өзіме, адамның егер ішінде қызығушылығы болса, алдына қойған мақсаты болса, соған жетем деп еңбектенсе міндетті түрде орындалады деп ойлаймын. Өйткені мен Өтемісұлы атындағы университетте оқып жүрген кезде, шыны керек, кешке қарай мына күзетшімен бірге есік жауып шығатынмын. Дайындаласыз? Таңертеңнен сабақтар біткеннен кейін кешке дейін дайындалып, сол бір жағынан сол еңбегім бар шығар деп қайтты деп ойлайсыз? Айзада, осы тұрғыда айта кетейінші, жалпы мына біздің опералық өнер, опера әншісі болу, біздің опера балет театры, біздің қазір қоғамда өзі әркім өз пікірін айтуға өте машықтанып алған, менің өз құқығым деп ойлайды. Осы опера біздің қазақтың өнері емес, сырттан келген жат өнер. Әрине біз опера өнердің шыңы деп түсінеміз. Біздің ұрпақ, біздің дәуір. Бірақ кейінгілер олай ойламайды. Сіздің көзқарасыңыз қалай? Енді білмедім неге ойлайтындарын. Өйткені опера өнерінің өзі Европада туғаннан кейін сөйлеп ойлайтын шығар. Бірақ егер сол жерде туған болса, ол
Қазақ опералары қайда кетеді сонда? Иә. Қазақ операларының ішіндегі оның биі, қазақтың биі. Иә. Оның киім қазақтың биі. Ол мына декорацияның бәрі қазақтың киіз үйі. Оны қайда жібереді? Айтып тұрған тіліміз қазақ, иә. Енді жаңағы айтып отырғандай Мұхит дейсіз, Ғарифолла дейсіз, Біржан Сал, олардың бәрі де кең диапазонды әндер айтқан ғой. Операға бергісіз туындылар. Операға бергісіз туындылар. Иә. Иә, оның бәрі де бәрібір өзіміздің арқаның әндері. Арқаның әндері қандай? Иә. Оның бәрібір де негізі музыка. Негізі музыка ғой. Опера бірнеше өнерден жиналған синтез болғанмен, оның ішінде драмасы бар, актерлық шеберлігің жаңағы биіңде, билейсің де, жүгіресің, жаңағы инструментте ойнап жатыр, иә, өлең айтып жатырсың. Бірақ ең бұның іргетасы ол музыка. Бәрібір де музыка. Ал музыка халық таңдамайды, ұлт таңдамайды. Шекара таңдамайды. Нәсіл таңдамайды, кім таңдамайды. Иә, мен келіспеймін ол. Айзада бағана өзіңіз айтып кеттіңіз. Мына мен сол Күләш Байсейітова атындағы опера балет театрында ең алғашқы тәжірибеден өттім, қосымша жұмыс істедім деп. Мені бір күрсінтетін нәрсе бар. Астана опера ашылғаннан кейін біз Күләш Байсейітованың атын қазір еш жерде атамайтын болдық. Сіз опера әншісі есебінде қазақтың бұлбұл ұлы Күләштің атын осылай тастағаным сізге ойлантпай ма сізді? Ойлантады. Біз тек қана мен емес, бәріміз де ойландырады. Мына Күләш Байсейітова атындағы конкурс болды, республикалық конкурс. Соны былтыр жаңартылып өтті, ол конкурсты Алматы қаласында өтті ау деймін. Өткені, және де мына біздің Астана опера айта кетейін енді, ол туған күніне байланысты, елімесе. Кішкентай залы бар ғой бізде, Астана опера театрының камера залы. Сол залға Алла қаласа Күләш Байсейітова атындағы зал етіп атын берейін деп жатыр. Күләш Байсейітованың есімі бір залдық қана болу керек емес қой. Бұл Күләш Байсейітова атындағы опера және балет театры десе кімге нұқсан келеді? Иә, иә. Меніңше өте лайықты деп ойлаймын. Иә, лайықты деп ойлаймын. Мен де лайықты деп ойлаймын. Ұсыныс айтып көрдіңіздер ма? Ұсыныс айтылып жатырған шығар. Мен біз енді орындаушымыз, біздің үстімізден де қарап отырған адамдар бар дегендей. Бірақ біз енді сол жерден бастадық қой бәрібір де. Басында біз осы жаққа келген кезде жаңағы іріктеуден өтіп Астана операға келген кезде бізге бір түрлі болды жаңағы. Күләш Байсейітованың атын тоже жоқ болып кеткен, алып тастағанына, жоқ болып кеткеніне бізге де өте қиын соқты. Және мен бұны үлкен кемшілік санар едім, үлкен айып деп тағар едім. Түсінікті, Айзада, жалпы осы сіз отырған орындықта қазақтың үлкен тұлғалы әншілері өзіңіздің ағаларыңыз Шахимардан Әбілев ағамыз, Сүндет Байғожин сияқты талантты адамдар сұхбат берді. Бәрінің айтатыны, мына опера балетте қазір репертуар аз. Біз баяғы сол Мұқан Төлебаевтың шығармасын, Ғазиза Жұбанованың сол классикалық туындылардан кейін жаңа айтып отырсыз, Балнұр Қыдырбектің Қалқыма мамыры сонда ойнадым деп, осы халыққа таныс емес. Мысалы Қыз Жібек операсынан қазір бір шығарманы айтсын, кез келген қазақ айта кетеді. Иә. Соншалықты неге таралмайды қазіргі кейінгі жазылған опералар, және неге аз сіздің ойыңызша? Енді біздің театрымыз өте жас, тек қанағы 8-ші маусымын ғана жаптық, міне 9-ші маусымды тағаласа ашамыз. Сондықтан әр театр ашылған кезде бірінші мына заманауи емес классика ешқашан да өлмейді ғой. Иә. Біздің беткісір операларымыз жаңағы Абай операсы, Біржан Сара, Қыз Жібек, қойылайын деп жатыр, болашақта Алпамыс операсы қойылайын деп жатыр. Енді Еркеғали Рахмадиев ағамыз да мына ерте буын мен кейінгі буынның ортасындағы
адам болды ғой енді. Иә, алтын көпір. Сондықтан ол кісінің де шығармасын жаңартып жатырмыз. Құдай қаласа, болашақта енді жас композиторлардың, заманауи композиторлардың да опералары болады деген ойдамын. Біздер әлі жаспыз ғой, бәріне де үлгереміз, әлі бәрін де көрсетеміз. Негізі жаңа классикалық өзіміздің Беткестер операларымызды қойып алып, бірінші танытып алу керек қой. Одан кейін жайлап-жайлап жаңағы қазіргі заманауи композиторларға да келеміз деп деген ойдамын. Бірінші осы танытылып алайық деген ойда шығар мүмкін. Айзада, сіздің есіміңізді көпшілікке танымал еткен, мына сіздің қатысқан конкурстарыңыз, жаңа айтып отырсыз, Күләш Байсейітованың, мысалы, Нұрғиса Тілендиевтің конкурсына, Шабыт фестиваліне, сондай үлкен-үлкен айтулы конкурстарға қатысып және барлығынан жүлдегер болдыңыз. Мені қызықтыратын сіздің Италиядағы конкурсқа қатысқаныңыз 2018 жылғы ғой деймін. Бұл қандай конкурс еді және қалай бардыңыз бұған және жүлделі орын алыпсыз? Операның отаны сол Италияға барып жүлде алу ол кез келген адамның қолынан келмейді деп ойлаймын. Негізі бұл конкурсқа мен өзім шәкірт тәрбиелеймін. Бұл конкурста фестиваль конкурс қой, Россия атындағы. Оқушымды апаратын болып, бірінші солай жоспарлағанбыз. Одан кейін жаңағы ол жерге орта жастағы да жаңағы әншілер қатысатын болғаннан кейін өзім бағымды сынап көрдім. Оқушымда орын алды, өзімде орын алдым. Бір сәт түскен конкурс болып шықты. Біздің қазақтың үніне италиялықтар таңғалып бір жақсы пікірлер айтты ма? Иә, тек қана конкурстар емес, опералармен барамыз, концерттермен барамыз, талай сапарға шығып жүрміз. Өте жақсы қабылдайды операларды қойғанда, мына жаңағы біз айтқандай, оларда опера өнері дамып кеткен ғой. Иә. Қазіргі бұрынғы мысалы классикаларын олар қойып алды. Қазір заманауи тұрғыда қояды. Соған сәйкес болу керек жаңағы дене бітімі болсын, түрлері болсын, жаңа дауысы бәрі бірде бір сәйкес болу керек. Декорациясы болсын, сәйкес болады. Ал мына біз барған кезде біздің киімдеріміздің өзі оларға экзотика. Мына біздің ұлттық нақыш киімдер. Ой, өрнегіміз, тақияны, шапаны. Өзіміздің ұлттық тембр дауыстағы келбетіміз бәрі оларға өте қызықты. Өте қызықты. Сол конкурсқа барған сәтіңізден бір шығарма орындап бересіз бе жерде? Оны енді күрделі шығармалар жаңағы фортепиано рояльдің жетемелдеуімен орындайтын. Қазір енді мүмкіндік болып отырған жоқ. Бір шығарма айтып беріңізші, қазақша болсын, шетелше болсын. Манар Бегержановтың Қуанамын шығармасын орындап көрейін. Аққудай айдың көліде саланамын, түрленем, тоты қостай бұраламын, бұраламын ай. Бақыттың бақшасында бол-бол даймын, шырқатып, олы тойда ән саламын, ән саламын ай. Ән саламын ай. Мұңсыз өскен баламын, шаттық әнге саламын, бабындағы жүректей. Ашылып тұрман тойым ай, озып бәйге аламын ай, озып бәйге аламын ай. Бәрекелді, Манар Бегержановтың осы өлеңі қай операдан кем былай қарағанда? Өте бір біздің қазақтың жан жақты талант екенін дәлелдейтін, меніңше осы опера нағыз қазақтың өнері ме деп қалам, шынын айту керек. Диапазоны өте үлкен біздің әндерде. Диапазон үлкен. Қанша күш керек, қанша тыныс керек бұл әндерді айту үшін. Кез келген адам айта алмайды ғой мысалы. Бәрекелді. Әлі оқып келеміз ғой. Болашақта бүгінгі біздің қоғамдағы жағдай, мынау эпид-ахуал, пандемия кезіндегі біздің тіршілігіміз баршамызға аян.
Şarmaşlıkta, bolaşaqta kalay özgeris bolat dep oylaysız? Özgeris. Endi kanday özgeris bolatın bir Alla biledi. Degenmen bäri jaqsı bolat degen bäri oryna keled degen oryna kelgenin özünde de bir özgeçilikter bolat. Endi kazır bäri endi kompüter men boladı, jaqı bäri robot jasaydı degen sıyaqta äңгімелер көп қой. Бірақ та қандай мамандық болсын, мына жаңа компьютермен, интернетпен істесе де, өнер, таза өнер ол ешқашан өзгермейді, өлмейді. Ол тірілей айтатын өнер болғаннан кейін ол мәңгі жасайды деп ойлаймын. Қазіргі жастар әсіресе Bizler endi bağana aytıp ötkendey men jañağı filarmoniyada jımış jasap jürgen kezde Oralda kazirgi zaman sıyaqtı mına internet aşıp qalsaŋ qanday änşini tıŋdağın keledi şetel änşisi ma özimizdiñ änşini bärin tıŋdawğa bolat kazirgi jastarğa bär aşıq köz aldan tüysigi tesik jañ sanası taza balağa bär aşıq bärin alğa bolat Сол кезде біз жаңа библиотекаға баратын, орталық библиотекаға баратына деп пластинка соны қойып, соны тыңдап, Күләш апамыздың, Бибігүл апайымыздың әндерін әртүрлі жаңа ресей әншілері болсын, Мирошниченко, соларды тыңдап, сөйтіп өстік. Жаңа жеке өзіміз. Мына жаққа келгеннің өзінде музыка академиясында фанатика дейді ғой, соған очередьқа тұратынбыз. Бірімізден кейін біріміз. Қазір енді бәрі қазір бәрі қолдарында иә. Егер мақсаты болса алдында қандай жаңа ұстаздар да көп біздерде. Өзімнің ұстазымды айта кетейін, өте бір Қазақстан еңбек сіңірген әртісі, профессор Құрмет Орденін иегері Омарбаев Қанат Нұрмұхамедұлы ұлында классында оқығанмын. Әлі күнге дейін өзім барып дәрісін алып, ақылын тыңдап сөйтіп кетемін операларымызға шақырып тұрамыз опералардан кейін сөйлесеміз қалай болған мұнда бір алғыс бүткіл ұстаздарыма мұнда бір алғыс және осы айта кетейінші мына анама бақи қойған әкеме жаңағы тұңғыш рет шерткен анам ғой енді домбыраны шерткен қонаққа кеткенде сол шертіп кеткен несін шығармасын дайындалып қойып отыратынмын келген кезде көрсетіп Ана ата-анама, бүткіл ұстаздарыма мұнда бір алғыс осындай жетістікке жеттуім осы қазіргі заманда осындай Айзада Қапланова дегендей опера әншісі деп айтатындай деңгейге жетуіме себепкер болған осы адамдарға үлкен тағзым бәрекелді мұнда бір алғыс енді болашақта жастарға айтатын жаңа айтып өткендей бәрі бар тек алдарына мақсат қойып еңбек ету керек еңбек етіп еңбек етсең ерінбей иә оқып мақсат қойса мен сол ұстаздың ең мықты оқушысы боламын деген жаңағы мақсат қойса өзіне алға қарай ең мықты әнші боламын деген ішінде сондай бір арманы болса жігері болса мақсат болса бәріне де жетуге болады деймін тірілей бәрекелді айзада Сіз қанша адамға рахмет айтып жатырсыз, ұстаздарыңызға, ата-анаңызға, жора жолдасыңызға, жүрген ортаңызға. Осындай жас әдемі қалпыңызбенен қазақ өнерін аспандатып жүрген біз сізге рахмет айтамыз. Шығармашылық табыстар тілейміз. Қазақ өнерін өлтірмейтін де, өсіретін де, өшіретін де, лайым өшіруден сақтасын. Өзіміздің ұлтымыз, өзіміздің қара домалақ, кейінгі келе жатқан балалар. Солардың ішінен біздің Күләш Бәйсейітова шығады, солардың ішінен Әлібек Тінішев шығады. Сондықтан ел аман болсын, жер аман болсын деп бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Қымбатты көрермен құлақтарыңыз түрулі болсын. Бұл Сара Сөз, мен жүргізуші Елена Абдықалықова, бүгінгі қонағымыз Астана опера және балет театрының жетекшісі солисі, Құрмет орденінің иегері, талантты әнші қазақ өнерін аспандатып жүрген келелі еңбек етіп жүрген әнші Айзада Қапонова аман сау болыңыздар